Мына кадрде білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов осы саладағы қызметін асыра пайдаланғандардың жауапқа тартылғанын айтып отыр. Ал мына сайтта өздерін білім беру саласының қызметкеріміз деп қана таныстырған аты жөндері белгісіз азаматтар бас педагогтың өзі заңсыз әрекеттерге барды, жұмыстан босатылып, сот алдында жауап берсін деп президент пен құқықтық органдарға домалақ хат жазған. Домалақ хат иелері Бақытжан Тұрсынұлына плагиат жасады, жемқорлыққа қатысы бар қызметін асыра пайдаланды деген сынды бірнеше айып тағады. Бірінші, Жұмағұлов докторлық диссертациясында Антонов пен Манаховтың студенттерге арнап жазған әдістемелік кітабын сөзбесіз көшіргендей, содан кейін білім беру мекемелерінің құрылыс жұмыстарын жасайтын ЗАГС сервис деп аталатын құрылыс компаниясын баласы Руслан Жұмағұловқа ашып берді. Оған талай мекеменің құрылысын жүргізуді тендерсіз өткізіп, бөлінген қаржыны жымқырып, жұмысты сапасыз бітіріп, кедетіпті аяқсыз қалдырып кетіп отырды деп айыптайды. Одан бөлек Жұмағұлов министр болғалы маңайына таныс білістерін жинап, осы саладағы жарыстар мен сайыстардың жеңімпаздарын ақысына анықтап отырды, дейді хатты жазғандар. Аталған хатты жариялаған инсайдермен порталының редакторы Валерий Сурганов біраз мағлұматтарды этикалық құқықтық нормаларға сай келмегендіктен қысқартқанын айтады. Бұған дейін осындай өткір мәселелерді жазамын деп сот алдында жауапқа тартылған журналист ашы шындықтың дәлелі болар, білім және ғылым министрлігінен бұл жөнде үн қатқан жан болмады деп отыр. Об источниках я не могу сказать. Әрине, хат авторларын айта алмаймын, айтпаймын да. Себебі олардың қызметіне зиян келуі әбден мүмкін. Меніңше Жұмағұловтың жақтастары қазудың ректорымен болған кикілжіңнен кейін министрге қатысты жағымсыз ақпаратты таратып отқандар сол жақта деп ойлауы әбден мүмкін. Бірақ меніңше олай емес. Өзімдегі ақпараттарға сай бұл шабуылдардың барлығы жоғарыдан жіберіліп отыр деп болжаймын. Все наезды. Елді елең еткізген хатқа байланысты Бақытжан Жұмағұловтың өзінен пікір алсақ деп министрлікке бірнеше рет хабарластық. Алайда қоңырау жауапсыз қала берді. Таза болатын болса, бірдене жауап қайтару керек. Бұлар жауап қайтарамайды. Тексерген кезде осы былықтардың барлығы одан арғы былықтар шығады. Жұмағұловқа айтқан сөздің барлығымен растығына күмәнім жоқ. Биыл бірінші сыныптың табалдырығын аттағалы отырған мына Гауһар Ербақыт есімді егіздерінің тағдырына алаңдаған Ерсай Нерғожа білім саласының былығы балабақша мен мектептерден басталады дейді. Ал жоғары оқу орындарындағы ғылыми атақты кез келген адамға сатқаны қазір білім жүйесінің сыр беріп жатқанының көрсеткіші дейді. Бізде 97 жылдан бастап кез келген ауданның әкімі, облыстың әкімі, кез келген әйтеуір қолында белгі бар азаматтардың барлығы кандидаттық докторлық диссертациялар қорғады. Осының барлығы ғылыми жұмыстармен бірде бір күн айналыспаған жігіттер. Ал Жұмағұлов заңсыз әрекетке барды деп тосқауыл болуды президент пен прокурордан сұраған педагогтардың хатына әзірге мақала астына жазылған оқырмандар пікірінен басқа жауап жоқ.